Бұл оңтүстік Корея елі мамандарының Қазақстандағы зияткерлік мектеп ұстаздары мен оқушыларына алғаш рет дәріс беруі емес. Олар 2013 жылдан бері елімізге келіп шеберлік сағатын өткізуді дәстүрге айналдырған. Еліміз 2009 жылдан бері PICA халықаралық білім бағдарламасына қатысып келеді. Корейлік қонақтар осы жолғы дәрісін оқушылардың білімі мен машықтарын аталмыш жоба аясында қалыптастыру үшін кітапханаларда халықаралық оқу деңгейі жүйесін енгізуді ұсынды. Оқушыларымыз мынау оқу сауаттылығы, функционалды сауаттылықты арттыруға байланысты, кітап оқуға деген оқушылардың қызығушылығын, дұрыс сауатты оқи білу, кітапты таңдай білу, осындай дағдыларды қалыптастыру үшін біз осы оңтүстік кореялық әріптестерімізбен бірлесіп жұмыс жасап келе жатырмыз. Шетелден келген қонақтар мектеп кітапханасында заманауи оқу тәсілдерді кеңірек қолдану керек деген пікірде. Әрі оқушылардың ғана кітап оқуға қызығушылығын арттырмай, бұл іске ұстаздарды да жұмылдыру қажет дейді. Келмес бұрын арнайы сараптама жасадық. Нәтижесінде қазақстандық жас балалардың кітапқа қызығушылығы тым төмен екенін анықтадық. Осыған орай арнайы заманауи бағдарламалар дайындап, бұл жақтың ұстаздарымен өз тәжірибемізді бөліспекпіз. Назарбаев зияткерлік мектептерінің кітапханалары 3 жылдан бері корейлік кітапхана сарапшыларының тәжірибесі негізінде кітап оқудың заманауи тәсілдерін қолданып келеді екен. Оқушылардың ой өрісін кеңейтуге арналған Book Bingo деп аталатын ойын ұйымдастырып, арнайы клубтар жасақтапты. Сондай-ақ ата-аналарды да жаппай кітап оқуға баулу үшін отбасылық оқу клубтарын құрыпты. 100 кітап деп міндетті түрде сәттілік мектептерді бітірген балалар осы әр түрлі тілде, қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде 100 кітапты оқу керек. Одан болса тағы да біздің бір проект рет тайм дейміз, оқу уақыты деп. Бір уақытта балалар бәрі тегіс отырып, өздеріне сүйікті кітаптарын оқып, соған уақыт береміз. Сол 20-30 минуттың ішінде оқиды, одан кейін біз жаңағы марафон жасаймыз. Корейлік кітапханашылар Назарбаев зияткерлік мектебінде 25 ақпанға дейін шеберлік сағаттарын өткізеді. Кейін аталмыш мектеп ұжымы семинарда корейлік мамандардан үйренген бағдарламаларын кітапханасы мен оқу барысына енгізеді. Айдана Мейрамбайқызы, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.